Азаматтық бастамаларды қолдау орталығы бір жылды қортындылады. Жастарға үнемі дем беріп, тың идеяларға қолғабыс етіп жүретін бұл ұйым 11 әлеуметтік жобаны іске асырған. Олардың ішінде іліп аларлықтары коррупция мен күрес, гендерлік теңдік пен қоғамдық кеңес қызметін координациялау жобалары. Осы бір жыл ішінде ортақ 111 сенім телефоны іске қосылды. Тырнақ алды жұмыстарын жұртқа көрсетсем бе деген 29 мың азамат қоңырау шалған. Қазақстандағы бала құқықтары жөніндегі уәкіл Зағипа Балиева да бастамаларды қолдауда өз көмегін аямапты. Айта кетейін, азаматтық бастамаларды қолдау орталығы үкіметтік емес ұйымдарды қаржылық қолдаудағы ұлттық бариатр. Сондай-ақ компания нарықтағы әлеуметтік қызмет көрсету сапасын жіті бақылап отырады. Ең біріншіден мына юстиция органдардан тіркеліп өту керек. Екіншіден жұмысты бастамай тұрып, тағы да бір мемлекеттік емес ұйымдардың базасына кіру керексіздер. Өйткені мына мемлекеттік гранттарға қатысам деген мемлекеттік емес ұйымдар, олар ең біріншіден сол базада да тіркелу керек.